Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде сан адамның салық жайлы сауалына саралап тұрып жауап іздейтін барлығы салық және кеден туралы бағдарламасы. Бұл бағдарламада өздеріңізге қажетті ақпараттар мен пайдалы мағлұматтар ала аласыздар. Ендеше бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Бекзат Абдрахманов, Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің әуежай Қарағанды кеден бекеті басшысының орынбасары. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік шекарасын өту кезінде жеке тұлғалардың жолаушылар кедендік декларациясын тексеру тәртібі. Ендеше бірінші сұрағыма кезек берсем, жеке тұлғаларға кедендік бақылауды жүргізудің жеңілдетілген жүйесі қандай? Өздеріңіз білесіздер, Қарағанды әуежай бұл Еуразиялық экономикалық одақ шекарасы болып танылған. Бұл әуежай кеден бекеті орналасқан бұл мекенжайда. Бұл жерде ұшып келу және ұшып кету залдары бар. Сол залдарда жасыл дәліз және қызыл дәліз болып екіге бөлінген екі дәліз жұмыс жасайды. Бұл дәліздердің мақсаты жолаушылардың өздері таңдай алады. Қай жасыл және қызыл дәліздерге мүмкіндіктері болады. Мүмкіндігі бар, өздері таңдай алады. Жасыл дәліз дегеніміз ол жеке тұлға өзінің багажымен өткен уақыттағы декларацияланбайтын багажы, және де қызыл дәліз бар. Бұл дәлізде бұл кісі өзімен қоса жеке багаждар әкелген жағдайда ол кісінің тауары декларацияланады, екіге бөлінеді. Осы себепті бұл жеке тұлғалардың өз бетінше таңдау жасауға мүмкіндігі бар. Осы ал мысалы сонда басқа елден шығып келгенде өзімен бірге қандай да бір үлкен тауар зат әкелетін болса, қызыл дәлізбен өту керек. Бұл кісі де таңдау болады. Бұл кісі жасыл дәлізбен өту керек, және қызыл дәлізге. Бұл кісіге қызыл дәлізбен өткен жағдайда жеңілдетілген түрде бұл кісіге кедендік бақылау жүргізіледі. Мысалы, ол адам енді кедендік бақылаудан өтпеудің оңтайлы жолын іздеп жасыл дәлізбен өтіп кете алады. Жасыл дәлізбен өткен жағдайда бізде қосымша құрал жабдықтар бар. Багаждарды өткізген уақытта біз сканерлер арқылы барлық тауарды көреміз. Және де қадағалап қарап отырамыз. Мысалға, ол кісі өтер уақытта ойланады ғой, қызылдан немесе жасылдан өтуге. Сол уақытта жасылмен өтіп, оңай өткісіге келетін жағдайда, өтіп баратқан жағдайда біздің инспекторлар тоқтатады да, ол кісіден багажының ішінде қандай құралдар, қандай тауарлар бар екенін сұрауға құқықтары бар. Құқығы бар, сұрап біліп, ол кісінің тауары жеке тұлғаға арналған тауар болмайтын жағдайда, ол кісінің тауарын сол жерде тәркілеп, ол кісіде декларациялауға, оқсылдың тауарын декларациялау керек болады. Кедендік декларацияға тапсыру керек болады. Ал енді жеке адамның қажетті құралдары дегенге не жатпайды мысалы? Не әкелсе біз қызыл дәлізбен өткіземіз? Соны айта кетейікші мысалы? Мысалға сіз қызыл дәлізге жататын тауарлар ол кісі өзімен қоса жеке сатылым қалып келген тауарлар болса, мысалға жеке өзіне қолдануға емес, например, сауда саттықпен айналысатын адамдар, ол кісілер өздерімен қоса сатуға алып келген жағдайда сол тауарларды біз қызыл дәліз арқылы өткіземіз. Жақсы. Келесі сұрақ, жеке пайдалануға арналған тауарға қандай тасымалдау нормалары қарастырылған? Еуразиялық экономикалық одақ комиссиясының кеңесі бар. Кеңесі 2017 жылдың 20 желтоқсанда нөмір 107 шешімімен көрсетілген бұл нормалар. Бұл нормалардың ішінде жеке тұлғаларға 1000 евро баламалы сомада аспайтын тауар әкелінсе, тауар және де 31 килограмм салмағы 31 килограммнан аспау керек. Бұндай аспайтын жағдайда бұл кісінің тауары кедендік баждарсыз, салықсыз төленіп
төленбей тегін өтіледі. Ал енді сонда бұл жеке пайдалануға арналған дегеніміз ол жасыл дәлізбен өтетіндер, е? Ол 1000 евродан аспау. 1000 евродан аспау керек және де 31 килограмның ішінде болу керек. Бұл 31 килограмнан немесе 1000 евродан асатын жағдайда 107-ші шешімнің екінші қосымшасы бар. Бұл қосымшада айтылған әрбір 31 килограмнан асып кеткен жағдайда 2 евро мөлшерінде қосымша төленеді. Сумада ақша төленеді және де сума асқан жағдайда 15% баш салығы төленеді 15%. Бұл жеке тұлғаларға ғана арналған норма. Ал енді осы ретте мынандай сұрақ туып отыр. Қарағандыға ұшып келген адамдарды көп тексересіздер ғой енді. Осы ретте мына алдамақ болып, жаңағы келісі асып кетсе де жасыл дәлізбен өткісі келіп, декларация тапсырмауды оңтайлы шешімін іздеп қарастырып қалған сіздерді осындай жағдайлар кездесе ме? Иә, әрине кездеседі. Осы жылдың ішінде бізде 3 факті болды. Бұл фактілердің барлығы тауарлар тәркіленіп, қазіргі уақытта кедендік баждары, салықтары төленіп, тауар жіберілді. Бұл кісілерді Турция азаматтары болды. Бұл кісілерді біз Турциядан келген рейстің багажын тексеріп атқан уақытта біз көрдік. Ол кісілердің багаждарының ішінде құрылысқа арналған тауарлар болды. Инструменттер және де инструменттер сол цилиндр, әртүрлі инструменттер және де шуруптар болды. Көп құрылысқа арналған жабдықтар болды. Сол кісілерді біз багаждарын тексердік, қарап тұрдық. Ол кісілер өзіңіз айтқандай және жасыл дәліз бен қызыл дәліздің арасынан оңтайлы өтіп кетпек болды. Ол кісіні біз тоқтатып, ол кісіден сұрап, қосымша қайтадан тексерістен жүргізіп, тауарларын тәркілеп, қазіргі уақытта ол кісі кедендік баждар мен салықтарын төлеп, тауарын алып кетті. Ал енді осындай ұсталып қалған жағдайда сіздер дереу тауарын тәркілемейсіздер, мүмкін жасыл дәлізге өтіңіз деп айтасыздар ма? Бірінші әлде көрген бетте, сондай бақылаған бетте бізде екі бөлме орналасқан. Бір бөлмеде жолаушылар, екінші бөлмеде сол кісілердің багаждары келеді. Сол багаждарында бізде инспектор отырады. Маман отырады. Ол кісі сканерде отырады. Барлық багаж сканер арқылы өтеді. Сосын біз қарап күтіп тұрамыз. Ол кісі бізге жасыл дәліз арқылы өте ме, немесе бізге келіп декларациялай ма деп қарап тұрамыз. Ол кісіні бақылау аламыз, қарап тұрамыз. Ол кісі жасыл дәліз арқылы өтетін болса, ол кісіні біз тоқтатуға құлымыз. Тәркілейсіздер дереу, тоқтатамыз, ол кісіден сұраймыз. Сіздің багажыңызда қандай құралдар бар, қандай не бар екенін сұрап, сол кісінің көзінше қосымша бізде сол жолаушылардың залында сканеріміз бар. Сол сканер арқылы өткізіп, ол кісіге көрсетеміз. Сізде осындай құжаттар, осындай құралдар бар екен, бұл не деп алып шығып сұрап, сол жерде көрсе қараймыз, сосын ол кісіден түсініктеме аламыз. Сол себепті біз әрі қартай тауарды алып, тәркілеп, уақытша қоймаға орналастырамыз. Бұл кісі барлығын кедендік баждар мен салықтарын төлегеннен кейін сол тауарын алып кете алады. Жақсы. Ал жолаушылардың кедендік декларациясын толтыруына осы оңайлату қарастырылған ба? Қазақстан Республикасының қаржы министрлігінің кедендік кірістер комитеті мен мобильді құрылғы қосымша жұмыс жасайды. Ол есалық азамат деген қосымша. Бұл қосымшаның мақсаты жеке тұлғалардың уақытын үнемдеу мақсатында, ақшалай үнемдеу мақсатында және де тезірек өзінің тауарын алып шығып
жүрүп кете берүүнө ыңгайлы алдар адамга жасалган колайлы кошумча. Бул кошумча мисалга эки жагдай бар. Биринчиси сиз мемлекеттик кириштер комитетинин мемлекеттик кириштер департаментинин маманына барып кедендик декларацияны толтурасыз жана де шекарадан товарыңыз кирген убакта товарыңыз немесе почтаңыз экспресс груздарыңыз келип экспресс багаждарыңыз келип жатса сиз бул жерде болуу міндетті емес сізге. Сіз өзіңіздің қосымшаңыз арқылы өзіңіздің ұялы телефоныңызға есалық азамат қосымшасын жүктеп аласыз да. Қай жерде болмасаңыз да сіз сол телефон арқылы телефоныңыз арқылы өзіңіздің аты жөніңізді, барлық мәліметтеріңізді, жысыңызды барлығын толтырасыз және де тауардың салмағын, тауардың сипаттамасын, қандай тауар екенін, барлығын, қай кеден бекетіне сіз орналастырасыз, қай органда сіз тіркеліп тұрсыз, қай облыста тіркеліп тұрсыз, барлығын тіркеп болғаннан кейін өзіңіздің цифрлық қолтаңбаңыз арқылы қойып және де Каспи құрылғыңызға сіз сумаңыз шығады, сол суманы төлеп жеңіл уақытта тезірек тауарыңызды алып кетуге сізде сондай мүмкіндігіңіз болады. Ал енді бұрын соңды осы есалық азамат болмағанда адамдар қалай толтыратын еді? Бұл уақыт әрбір азамат келеді де мемлекеттік кірістер департаментінің мамандарына келіп сол кісілердің алдында бланктарда болады және бланктарға толтырып солай кетіп отырған. Бұл жерде енді кішкене сіз кеден бекетіне баруыңыз керек, ол кеден бекетіне барып толтырып бұның барлығы уақыт. Одан бөлек салмағы асқан жағдайда сіз барып банктерге баруыңыз керек, банктерге барып төлеп жүріп қайтып келу бұл сіздің бірталай уақытыңызды алады. Қазіргі уақытта есалық азамат қосымшасы арқылы сіз басқа жерде отырып товарыңыздың келгенін көріп тұрып сіз толтырып барлық қажетті мағлұматтарды толтырасыз да жіберіп төлеп қоясыз болды. Сол себепті сіздің товарыңызды тезірек алып кетуге уақытыңыз үнемделеді. Осы ретте есалық азамат қосымшасы арқылы декларацияны қалай тапсыру керек екендігі жөнінде қысқаша видео ақпаратқа кезек берсек. Есалық азамат мобильді қосымшасында жолаушылар кедендік декларациясын толтыру тәртібі келесідей көзделген. Бұл ретте бас мәзірде декларацияны тапсыру кіші жүйесі арқылы жолаушылар кедендік декларациясы декларациясының түрін таңдай отырып декларацияны тапсыру бөліміне кіру қажет. Тауарларға немесе ақшалай қаражатқа деректерді толтыру декларация өзі үшін берілуі мүмкін. ЖСН деректерін толтыру кезінде пайдаланушының бейінінен автоматты түрде толтыру не бала үшін заңды өкіл. Әрі қарай ұсынылған анықтамадан кеден бекетінің кодын таңдаймыз. Жеке тұлғаның тіркелген жері бойынша мемлекеттік кірістер органдарының кодын таңдаймыз. Қосымшада толтыру үшін телефон және e-mail нөмірлері міндетті емес. Әрі қарай жолаушылар кедендік декларациясының негізгі деректерін толтырамыз. Жеке тұлғаның жеке басын куәландыратын құжат, нөмірі, күні және кім берген, азаматтығы, тұрақты тұратын мекенжайы, анықтамалықтан тағайындалған ел болу кіру немесе шығу, әрі қарай тауарларды декларациялау, тасымалдау тәсілі, халықаралық пошта жөнелтілмелері және тасымалдаушылар, жеткізетін тауарлар, әрі қарай ұсынылған құжаттар. Бұл жағдайда пошта шот фактурасы, құжаттың күні мен нөмірі, әрі қарай тізімнен өнім коды, тауардың сипаттамасы, салмағы, өлшем бірлігі, мысалы дана, саны, тауардың құны, валюта коды анықтамалықтан таңдаңыз.
Әрі қарай жіберу немесе төлеу түймесін басыңыз жүйе төлем деректерін бюджеттік сынаптама кодын көрсетеді. Каспи арқылы төлеу мүмкіндігін береді. Соңында нысанды жіберіп, электронды цифрлық қолтаңбаға қол қойыңыз. Төлемді жолаушылар кедендік декларациясына сәйкес салық төлеу бөлімінен көруге болады. Бұл сервис жеке пайдалануға арналған тауарларды кедендік декларациялау рәсімін жеделдету және оңайлату есебінен жеке тұлғалардың уақытша және ақшалай шығыстарын қысқартады. Жақсы. Қазақстан Республикасының қаржылық тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін қандай шектеулер қойылады? Қазақстан Республикасының президентін 2022 жылдың 14 наурызында 830 жарлығы бар. Бұл жарлықта Қазақстан Республикасының шекарасынан шығып баратқан азаматтарға 10 мың ақш долларынан баламалы сумада аспау керек. Сума содан артық шығаруға болмайды. Және де алтын барыс, күміс барыс деген күміс барыс монеталары Қазақстан Республикасының 5, 10, 20, 50 және 100 граммдық тазартылған алтын және де инвестициялық монеталар мен және ақшалай құралдар тыйым салынған шығаруға. Еуразиялық экономикалық одақтың шекарасын кесіп өту кезінде жеке тұлғалардың тапсыратын декларациясы туралы бүгін бізге Бекзат Абдрахманов мемлекеттік кірістер департаментінің әуежай Қарағанды кеден бекеті басшысының орынбасары айтып кетті. Келіп бізге сұхбат бергеніңізге рахмет. Рахмет. Сіздерге де рахмет шақырғандарыңызға. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз өз соңына жетті, ал мен сіздермен қоштаспаймын. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.